тоқты. Барлық жұмысқа белсене кірісесіз. Бүгін сіздің көмегіңізге жүгінетін жандар көп болуы ықтимал. Олардан көмегіңізді аямағаныңыз жөн. Торпақ, әрқашан сабырлық сақтаңыз, ашуға бой алдырмай, әуелі мән-жайды біліп алғаныңыз дұрыс. Егіздер, күніңіз көңілді өтеді, достарыңыздың тарапынан бүгін тосын сыйдың болуы ғажап емес. Шаян, күні бойы үйде отырсаңыз, маңызды жаңалықтарды назардан тыс қалдырып алуыңыз мүмкін. Сондықтан бүгін қоршаған ортамен тығыз байланыста болыңыз. Арыстан, бүгін сізді жағымды жаңалықтармен қуантпақ, көзіңізді қинап жүрген мәселелерде шешімін табатын болады. Бекеш, өткенге саяхат жасап көріңіз, бұрынғы қателіктеріңізді қайталамай, жетістікке ие болудың жолын іздесеңіз де артықтық етпейді. Таразы, табысыңыз молайып, қаржы мәселесі шешімін табады, бүгін отбасыңызда да қуанышты жағдай орын алады. Саршаян, жұмысыңызда аздаған қиындықтар кездесуі мүмкін, бірақ оны ойлап, уайымға салынбаңыз, күн соңына қарай бәрі өз қалпына келеді. Мерген, махаббатта жолыңыз болады, достарыңыздың арасында да беделіңіз өсіп, мәртебеңіз жоғарылайды. Тавешка, достарыңызбен араздасып қалуыңыз ықтимал, олардың көңіліне тиетін нәрсе айтпағаныңыз дұрыс, ренжітіп алуыңыз мүмкін. Соғығыш, тәкаппарлық танытпаңыз, бұл сіздің беделіңізге нұқсан келтіреді. Балық, бүгін жаныңыз тыныштық іздеуі мүмкін, жақында болған келеңсіз оқиғалар есіңізге түсіп, өзіңізді жайсыз сезінуіңіз ықтимал.